Бәне сәлем, ақын Олжас Сүлейменов бастаған бастамашыл топ Қазақстан Халық Конгресі партиясын қайта тірілтетінін жариялады. Партия құрғысы келетіндер кәмелетке толған азаматтарға тегін үй беру, қазба байлықтарын халыққа тарату, әр азаматқа жер беру деген ұрандар көтеріпті. Бірақ жұрт Олжас Сүлейменовтің жасы жайлы айтып кетті. Мысалы, Самат Талғатұлы үлкен кісілер жастарға жол ашып, пенсияға кетсе болар еді деп жазады. Кенжеғайша Рахымбаева 86 жастағы адам халықтың миын ашытпай демалса қайтеді осы деп ашуланған екен. Дегенмен Бақыт Қасымқызы адам құқығын жасына қарап шектеуге болмайды. Айтар ойы болса айтсын. Партияның ұсынған бағдарламасы да құптарлық екен деп отыр. Ал Дәулет Тынбаев Қазақстанның саяси аренасында орысшыл партия пайда болған сияқты дейді. Қалқаман Қабыш бұл кісі талай нәрсені бастап, ештеңені соңына дейін жеткізбей кеткен адам деп айтыпты. Самат Нұртаза Олжас Сүлейменов партияшамын деп жүріп, жылдар бойы жинаған абыройын шашып алама деп уайымдаймын деген екен. Ардақ Бөкеева Олжас Сүлейменовтің партия ашу идеясы қазіргі жаңа Қазақстан билігіне ұнайды. Мұндай партия тіркеледі деп ойлаймын. Себебі бұл кісінің ойлары халық арасында онша тарала қоймайды деп айтыпты. Бірақ Мәлік Смайылов Қазақстан азаматтарына тегін үй беру, қазба байлықтарынан түскен қаржыны халыққа тарату сияқты идеялары көпшілікке өтімді болар еді деп жазады. Естеріңізге сала кетейін, Қазақстан Халық Конгресі партиясы 1991 жылы құрылып, оған Олжас Сүлейменов пен Мұхтар Шаханов тең төраға болған. Кейінірек Мұхтар Шаханов та Олжас Сүлейменов те елшілік қызметке кетіп, 1995 жылдан бері бұл партия саясат сахнасынан шығып қалған еді. Менде бүгінге осы. Азаттықтан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше.